Таразда жарылыс кезінде қаза болған жауынгерлерге арналған мемориал тақта ашылды. Былтыр Байзақ ауданында әскери қоймадағы жарылыс кезінде 14 адам өз өмірлерін құрбан етті. Оның ішінде 10 азамат алдыңғы шепте болған өрт сөндірушілер еді. Қаладағы нөмірі бірінші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімі аумағында ашылған мемориалдық тақтаға опат болған ерлердің есімдері қашалған. Бүгін олардың рухына тағзым етуге келген жұрт халықтың қорғаны болған қайсар жандардың ерлігін еске алып құрмет көрсетті. Қаза тапқан қызметкерлердің туыстары мен жақындары да жылы естеліктермен бөлісіп алғыстарын білдірді. Ерлігі еш кетпеді. Мақтанамыз, осында ерлік жасап, халық үшін, ел үшін, жанын қиды. Енді бәрі басқаша болу керек. Бауырларымыз, ағаларым, інілерім, балаларыма бәріне тағзым етеміз, басымызды иеміз. Рахмет барлық басшыларға, қызметкерлеріне рахметімді айтамын.